Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, эфирде бірінші Қарағанды арнасының жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек, бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Аймағымыздағы білім ордаларында жетіске шалдыққан 20-ге жуық қызметкер еңбек еткен. Олардың арасында әртүрлі мамандық иелері бар. Экология неғұрлым ластанған сайын бюджетке түсетін ақша да көп болмақ. Табиғат жанашыры Дмитрий Калмыков қоршаған ортаның ластануы бюджеттің қоржынын толтырады дегенді айтады. Қарағанды облысында мыс кенінің жаңа көзі табылды. По данным геологов, порядка 5,5 миллионов тонн мельсодержащих руд находится. Это большой объем. Педагогтар да жетіспен ауырады. Облыстық білім беру жүйесінде ғасыр індетіне шалдыққан 47 қызметкер тіркелген. Бұндай мәліметті қаламыздағы СПИД орталығы жариялады. Аймақта аты жаман аурумен ауыратындар саны көбейіп кеткен. 4,5 мыңға жуық адам ВИЧ инфекциясын жұқтырса, мыңға жуығы жетістің тырнағына іліккен. Залалды кеселді жұқтырғандардың арасында 51 бала да бар. Бұрындары ВИЧ инфекциясымен сотталғандар, нашақорлар ауырса, бүгінгі таңда бұл білім беру қызметкерлерінде айналып өтпеген. Оның үстіне аталмыш дертті жұқтырғандардың жасы 20 мен 50-дің арасын қамтуда. Негізгі берілу жолы жыныстық қатынас болып отыр. Сондай-ақ дәрігерлер мен құқық қорғау өкілдері, тіпті бизнесмендер де аты жаман аурудың құрығына іліккен. Бұл адамдардың барлығы, сіздерге мен айтайын дегенім, 1990 жылдан бері есепке алынған адамдардың саны. Яғни мына 26 жылдың ішіндегі, 25 жылдың ішіндегі адамдардың саны осы білім жүйесі саласындағы ВИЧ-СПИД ауруына шалдыққан адамдардың саны. Экологтар дабыл қағуда. Тәуелсіз сарапшылардың айтуынша, аймақ экологиясы сын көтермейтін жағдайға жеткен. Металлургиялық комбинат пен түрлі өндіріс орындарының тазалау қондырғыларындағы сынап қалдықтары ауаға еркін таралуда. Бұл өңірде мамандардың зерттеуінше ауаға тараған зиянды ауыр металдың 12 түрі анықталған. Алайда эколог мамандар табиғат неғұрлым лас болған сайын бюджеттің бүйірі де томпая түседі дейді. Қарағанды облысы Қазақстандағы экологиялық жағынан ең ластанған, ірі өндіріс ошақтары көп шоғырланған орталық. Ұсақ түйек техногендік залалдарды айтпағанда облыс аумағында саршыған ракеталық, семей ядролық және басқа да түрлі полигондардың зардаптары, Байқоңыр ғарыш айлағынан ұшатын әуе кемелерінің бөлініп түсетін бөліктердің және протон тасығыш зымырандардың құлауының жиілеуі экологияның ерекше бұзылуына әсер етуде. Нақты айтар болсақ, бұл мақсат үшін қаражат жағы жиналады. Барлық кәсіпорындар, өндірістер ауаға, суға, топыраққа зиянды қалдықтарды шығарған үшін міндетті түрде мемлекетке салық төлейді. Бұл әжептәуір қомақты сома. Алайда соның ішінде табиғатты қорғауға тек 1% ғана қаржы бөлінеді. Оның өзі басқа мақсаттарға жұмсалады. Жол салады, театр жөндейді, мереке өткізеді және басқа да шараларға жұмсайды. Ал қоршаған ортаны қорғауға келгенде қол қусырып қарап отырады. Бүгінгі таңда кәсіпорындардың өңделген ионды сәуле көздері бар жерлердегі қалдықтарды көму проблемасы басты орында келеді. Өлкеміздегі қала аудандарда жиі кездесетін ашық күйінде қалған ескі кеніштердің орындары ауаға ауыр металдар мен улы газдарды таратып, қоршаған орта мен елді мекендерді ластауда. Қоршаған ортаның ластануы ең бірінші адамзат баласына үлкен зиянын тигізеді. Қазақ халқы тегін айтпаған, ең байлық денсаулық деп. Қаншама зауыт фабрикалар бар. Олардан көптеген улы газдар бөлінеді, химиялық элементтер бөлінеді зиянды. Әсіресе мынау көмір сутегі, күкірт ангидриті дегендер бар. Соның барлығы қоршаған ортаға шыққаннан кейін ылғалдылықпен қосылып реакция жүзіліп, адам организміне тыныс органдарын зақымдауға, көру органдарын зақымдауға, сондай-ақ тері жамылдарын зақымдауға соның бәріне тікелей әсер етеді. Жалпы аймағымызда орналасқан зауыт фабрикалары өндіріс орындарымен қатар көліктердің түтіні жыл сайын ауаға 800 мың тоннаға жуық улы қалдықтарды шығарады екен. Бұл еліміз бойынша таратылатын зиянды заттардың 30% құрайды. Сәйкесінше облыста ісік, жүрек, қан тамырлары аурулары, тыныс алу жолдарының ауруларымен ауыратындар көбейіп кеткен. Қарағанды облысының мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасы және экология департаменті былтырғы жылы табиғатты ластаған үшін энергетика кәсіпорындарына 253 миллион теңге айыппұл салды және оны мемлекет пайдасына өндіріп алды да. Жыл сайын облыс көлемінде мемлекеттік қазынаға түрлі экологиялық салықтардан 12 миллиардқа жуық қаржы түседі екен. Алайда оның тек 2% ғана экологияны жақсартуға пайдаланылады.
Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нұртаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған аймағында 5,5 миллион тоннаға жуық мыс кенінің жаңа орны табылды. Негізінен бұл жерде болашағы жоқ елді мекендер орналасқан. Жақында халықты қоныстандыру басталады. Аймақ басшысы шенеуніктерге металл өңдеу жұмысын ерекше бақылауға алуды тапсырды. Бұл мәселелер облыс әкімінің Жезқазған және Сәтбаев қалаларындағы ресми сапары барысында талқыланды. Облыс әкімі Сәтбаев қаласында жаңадан бой көтеріп жатқан 6-шы ықшам ауданының құрылысымен танысты. Бұл жерде 2000 пәтерге арналған 40 үй бой көтеріп жатыр. Пайдалануға берілгеннен кейін Весабая, Крестовский, Перевалка секілді алыс елді мекендерден халық қоныстандырылмақ. 10 үйге инженерлік желілерді тарту үшін республикалық бюджеттен 6,5 миллиард теңге жұмсалған. Под теми поселками, где геологиялық зерттеулер бойынша елді мекендер орналасқан жерде 5,5 миллион тоннаға дейінгі мыс кені табылған. Бұл өте жақсы. Оны тек дұрыс пайдаға жаратып өңдей білу қажет. Бүгінгі таңда үйлердің құрылысы толықтай аяқталған, тек ішкі әрлеп әктеу жұмыстары жүргізілуде. Жаңа ауданның инженерлік коммуникациялық құрылымының жабдықталуына қажетті материалдарды сатып алу жұмыстары ойдағыдай іске асырылуда. Количество рабочих на стройплощадке возросло почти в 3 раза и составило 700 человек. Облыс әкімі құрылыс жұмыстарына жергілікті халықтың тартылғанын атап өтті. Сондай 600 оқушыға арналған жаңа білім ордасының құрылысымен де танысып, мемлекеттік қолдау көрсету арқылы жұмыстары жанданған сауықтыру орталықтары, сән салондарын, ойын сауық орталықтары мен басқа да бірнеше нысандарды аралап шықты. Самый большой строительный комплекс. Биылғы жылғы ең топтастырма кешен осында орналасып отыр. Тіпті Қарағандыда да емес. Сондықтан да құрылыс пен оны жүргізіп жатқан мердігерлерді үнемі назарда бақылауда болады. Сіздермен жиі көрісетін боламыз. Ресми іссапар соңында Нұрмұхамбет Әбдібеков жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, бизнеске қажетті мемлекеттік қолдау механизмдерін талқылады. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Көптеген жұмысшылар өздерінің еңбек құқығын білмейді. Сондай-ақ жұмыс берушілерді еңбек келісім шартында көрсетілген ережелерді сақтамайды. Сарыарқа Энерджи компаниясына мамандар еңбек кодексіне енгізілген жаңа заңдарды түсіндірді. Семинарды облыстық еңбек инспекциясы жөніндегі басқарма ұйымдастырды. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Еңбек кодексіне енгізілген толықтырулар мен өзгерістер 2016 жылдың 1 қаңтарында күшіне енген. Заңда көрсетілгендей, ең төменгі әлеуметтік стандарттар әр адамның бостандығына, еңбек жағдайына нұқсан келтірмеуі тиіс. Оған қоса еңбек үшін сыйақы алу құқығы толық дәрежеде қамтылады. Ал жұмыс берушілер еңбек шартын бұзатын болса, әкімшілік жаза тағайындалып, айыппұл салынады. Бұл семинарда жеке еңбек дауларын қарау туралы және де ұжымдық дауларын қарау туралы қандай комиссиялар, мысалы, келісу комиссиясы немесе татуластыру комиссиясы туралы көп жұмыскерлер өзінің құқықтарын білмейді. Сонымен қатар мекемеде қызмет көлемі азайып, экономикалық жағдайға кері әсер етсе, жұмыс берушінің пайдасы да ескеріледі. Бұған қоса кәмелеттік жасқа толмаса немесе жоғары оқу орнын бітіргеніне бір жылдан аспаған маманды жұмысқа алғанда сынақ мерзімін жоюда қарастырылған. Семинардан үйренеріміз көп дейді жиынға қатысушылар. Бұл жерде мен энергетик болып жұмыс істеймін. Энергетика мамандығы мен производство және документация үшін біздің трудовой кодекстің закондарын білу үшін оның бәрін жұмыста көрсетіп, өйткені закондарды білмесең, онда уже дұрыс жұмыс істей алмайсың. Жұмыс беруші де, жұмыскер де еңбек құқығын білуі қажет. Елімізде еңбек құқығы жиі бұзылады. Оның бәрі ел азаматтарының заңды білмеуінде дейді мамандар. Жаңабек Нарев, Төлеген Рашид, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абай ауданындағы Құлайғыр станциясында кезекті төтенше жағдай орын алды. Мұнда үш темір терсек теруші күкірт сутегісі буымен уланып, ажал құшты. Тағы бірі емханада. Қайғылы оқиға қараусыз қалған құдықтардың бірінен кәріз құбырларын қазып алу барысында орын алған.
Тұрғындар 5 метрлік тереңдікке түскенде өздерін нашар сезіне бастаған. Құдықтан төртеудің біреуі ғана аман шықты. Ол өз күшімен жақын маңдағы емханаға жеткен. Ал ажал құшқандардың жасы 27 мен 30 аралығында. Төтенше жағдайлар департаменті марқұмдардың мәйіттері құдық түбінен шығарылғандығын мәлімдеді. Бүгінде тергеу тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 1976 жылғы азамат Тапар қалалық ауруханасына өте ауыр жағдайда түсті. Ол күкірт сутегі буымен уланған. Барлық емдеу шаралары көрсетілді. Қазір науқастың жағдайы бір қалыпты, яғни жақсарды. Бүгінде хирургиялық бөлімнің жалпы бөлмесіне ауыстырылды. Қарағанды қаласы бойынша мемлекеттік мекемелерде қазақ тілінде іс жүргізу көрсеткіші 89% құрады. Ай сайын кіріс-шығыс құжаттарына сараптама жүргізетін қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі осылай деп отыр. Дегенмен, әлі күнге дейін құжат жүргізу ісінде мемлекеттік тіл аударма тілі деңгейінен асылмай келеді. Мамандар мұны мекеме басшылары өз қызметкерлеріне талап қоймай отырғандығымен түсіндіреді. Бұдан бөлек құжат жүргізу ісінде стилистикалық және емлелік қателер жиі орын алып жататындығы да жасырын емес. Сол себепті Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі құжаттарды мемлекеттік тілде жүргізу сапасын арттыру мақсатында әдістемелік көмек көрсетуді қолға алған. Бұл жолы 60-тан астам мемлекеттік мекемелердің іс жүргізушісі мамандарына арнап дөңгелек үстел жиынын өткізді. Шараға қатысушылар жаңа терминдермен танысып, сауатты іс жүргізудің негізгі ерекшеліктерін меңгерді. Мамандар өздерін толғандырып жүрген сұрақтарын қойып, жауап алу мүмкіндігіне ие болды. Бүгінгі күні мемлекеттік мекемелерде іс жүргізу аударма тілінде болып кетті көбінесе. Орыс тілінде дайындалады да оны қазақшаға аударылады. Сондықтан да бүгін біз нақты мемлекеттік тілде жүргізу керек. Аударма тіл емес, мемлекеттік тілде қалай жүргізу керек екен сұрақтарды қарастырып отырмыз. Бүгін Қозы көрпеш Баян сұлу күні. Жыл санап ғашықтар мейрамын тойлау жастар арасында кеңінен етек алып келеді. Халық арасында махаббат күнін атап өту дәстүрге айналуда. Бүгін Гоголь атындағы облыстық кітапханада «Мен сені сүйген көктем» болатты әдеби сазды кеш өтті. Ғашықтар бір-біріне өлең оқып, әндерін арнады. Бүгінгі күнде өздеріне ерекшелеп алған ғашықтардың бірі Бекпен Құлпынай мерекелік кешті өткізіп алмауға уәде етіпті. Себебі дәл осы күндер қосшып ерекше күткен. Сөздерінше бұл мейрамның көктемнің жаймашуақ күнде аталып өтуі жас ғашықтарға кіршігіз махаббаттарын тани түсуіне мүмкіндік береді. Бір-біріне сырттай ынтызар болған ғашықтардың жұп жазбағанына 5 айдан асыпты. Алғашқы танысудан соң Бек Құлпынай тұратын жатақханалардың біріне барып, ішкі сезімін өлеңмен жеткізген екен. Жатақана, біз алғаш кездескен күн, сол бір түн енді оралып келместермін, құшағыма келші деп өтінгенде, сонда сен жоқ деп қалсаң, мен нестермін, құшағыма қыстым кеп қаттырырақ, бетіңнен сүйдім сосын аптығып ап, тәңірімнің сол түні сиындаяқ қараспаннан мамыққар жаттығылап. Кешке ғашықтар күн тойлауға құмартқан жастар жиналды. Шара барысында жұптар жиналғандар арасынан таңдалып алынып, ғашықтық жырдастандарды білу бойынша білімдер сыналды. Сонымен қатар көрермендер арасында түрлі ойындар өткізілді. Өнерпаздар ғашықтық ғазалдарын оқып, әндерін орындады. Ойыл көз момын көріктім, түсімде сені көріппін. Кітапханада ұйымдастырылып отырған кеш болғандықтан ең бірінші оқырма мен кітапхананың арасында байланыс орнату. Сонымен қатар осы 15 сәуір Қозы көрпеш Баян сұлу күнін ұлттық мерекелердің қатарына қосу, сондай-ақ осы жастарымыздың бойында жаңағы сүйіспеншілік, ізет, құрмет, сыйластық деген ізгі ниеттерді қалыптастыру болып табылады. Ғашықтар күнін атап өту бойынша бірнеше жылдан бері қаламызда түрлі мәдени шаралар ұйымдастырылып келеді. Мейрамның алғаш рет көлем түрде тойлануын белгілі журналист жазушы Мартбек Тоқмырза қолға алған еді. Содан бері кішігірім шарадан үлкен махаббат кештері өткізілуде. Бұл күннің маңыздылығы туралы білу үшін қала тұрғындарын сөзге тартқан едік. Мен өзім жалпы білемін, бірақ былай тойлап атқан ешкімді көрмеймін, естігенім жоқ. Қазір көп жастар білмейді бұл күнді. Енді бұл мерекенің өзі жақында ғана қабылдануы, 11-ші жылы, мен несі қателеспесем, 11-ші жылы, осы 11-ші, 15-ші сәуір күні, ғашықтар күні деп. Бұл ғашықтар күні? Ғашықтар күні, иә. Қайдан естідіңіз бұны? Қаншалықты білесіз бұл күнді? Кітаптан білдім мен. Тарих кітаптан. Сол, қазмұт қалдым, чөті.
Қоғамда бұл күнді Қозы көрпеш, Баян сұлу, Еңлік кебек, Қыз жібек сияқты түрлі ғашықтардың атымен аталатын махаббат мерекесін тойлау туралы ұсыныстар кеңінен талқыланып келеді. Бұқаралық ақпарат құралдарында да жазылып та жүр. Алайда олардың 14 ақпан әулие Валентин күні сияқты кең дәрежеде аталып өткен емес. Бірақ ұлттық мерекенің қоғамға сіңіп кететініне сенетін адамдар саны көбейіп келеді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық паралимпиадашылар Шымкент қаласында өткен Қазақстан чемпионатынан жүлделі оралды. Тірек қимыл қозғалыс аппараты зақымдалған мүгедек спортшылар үстел теннисі бойынша 5 медаль иеленіп келді. Жеңіс тұғырынан көрінген жарыс жеңімпаздарымен арнамыздың тілшілері кездесіп қайтты. Үстел теннисі бойынша Қазақстан чемпионаты жыл сайын өткізіліп келеді. Қарағанды облысының намысын қорғаған 6 спортшы жарыста сәтті өнер көрсетіп, 1 алтын, 2 күміс, 2 қолан иеленіп келді. Солардың бірі Дархан Тілемісов. Көлік апатына ұшырап, мүгедек арбасына таңылған ол, өмірден баз кешіп кетпегеніме спорт ерекше әсер етті дейді. Үлкен ерік жігердің арқасында Иордания елінде өткен әлем чемпионатына қатысып жүлдегер атанған. Тағдырына мойымаған спортшы 2009 жылы мүгедектерге арнап қоғамдық бірлестікті ашуды қолға алыпты. Содан бері талай паралимпиадашын дайындап, олардың болашағына сара жол салып берген ол, мүгедектерге барлық жағдай жасалғанына риза. Қазір спортқа, паралимпиадалық спортқа жақсы көңіл бөлініп отыр, сондықтан да әр класта өте көп адамдар болып, жақсы өте үлкен деңгейде өтті Қазақстан чемпионаты. Жылдан жылға жақсы деңгейде өтіп отыр. Жарысқа барлық 12 облыстан 100-ге тарта спортшы қатысқан көрінеді. Облысымыздан барған ойыншылар жұптық ойындарда да нәтижелі ойын көрсетіпті. Онда Дархан Тілемісов пен Федор Старыгин оқ бойы озық шығып, күміс медальдарды мүсе тұтқан. Алда жинейміз деп мақсат қойғанбыз, жоспарды орындадық, қарсыластарымыз мықты болды. Жыл сайын қатысушылардың шеберлігі артып келеді, көбісі халықаралық деңгейдегі спорт шеберлері. Кеншілер командасы жалпы командалық есепте 8-ші орынды иеленді. Енді спортшылар алдағы уақытта да дәл осындай жарыстарға қатысуға ниет танытып отыр. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында артық салмақтан арылғыңыз келсе Гиппократқа қаралыңыз. Дәстүрге енген ай сайынғы ашық есік күнін бүгін медицина мамандары артық салмаққа арнады. Адамның қан қысымын арттырып, семіздікке әкеліп соқтыратын сырқат жайлы келушілерге егжей-тегжейлі баяндалды. Әрі әрбір адам өз салмағы жайлы арнайы тест тапсырды. Артық салмақпен және қант диабетімен ауыратындар әсіресе жаз келгенде қан қысымының артуларына жиі шағым түсіреді. Одан арылудың жолы ағзаны сауықтыруда қажетті ережелерді ұстану керек. Нұрслан Адамбаев бірнеше жылдың ішінде артық салмақ жинап үлгердім дейді. Салдарынан жүрек ауруы да жиі мазалайды екен. Бұрындары әйелімен бірге арнайы ашығу диетасын ұстаса, кейіннен артық салмақты қайта қосып алған. 5 жыл бұрын 80 кг болса, қазір салмағы 100-ге тақау. Метаболик баланс бағдарламасының көмегімен 75 кг-ға дейін арықтаймын дейді. Дәрігерлер бұл бағдарламаға әйелімен бірге қатысуға ұсыныс жасаған. Сондықтан осы проблемалардан құтылу үшін мен осында келдім. Осында келіп едім, мамандар мені өлшеп, қан қысымды өлшеді, салмағымды өлшеді. Сосын бір анкетаға жауап бердім. Содан кейін мені консультант дәрігерге жіберді. Консультант дәрігер маған бәрін түсіндіріп айтты. Қан анализін тапсыру керек деді, сол анализ тапсырғаннан кейін сол анализ бойынша маған сол рацион бойынша мен тамақ ішіп және емделуім керек, фитнеспен айналысуым керек деді. Бұл бағдарламаға бүгінде 100-ден аса қарағандылық қатысып та үлгерген. Ең бастысы нәтижеміз бар дейді мамандар. Алтайдан бір жылға дейінгі аралықта бағдарламадағы барлық ережені сақтаған адамдар 20 кг-нан астам артық салмақты тастайды екен. 2013 жылдан бастап немістердің Metabolic Balance компаниясымен келісімшартқа отырған гиппократтықтар енді қала тұрғындарын артық салмақтан арылтуға және ағзаларын сауықтыруға көмектесе алады. В первую очередь кез келген адам әуелі артық салмақты жою үшін ағзадағы зат алмасу процесін бір қалыпқа келтірген жөн. Ең бірінші кезекте бұл бағдарлама екінші типтегі қант диабетімен, семіздікпен ауыратындар үшін, сондай-ақ денсаулық жақсартқысы келген барлық адамдар үшін жасалынған. Жан жақты жасалған бағдарлама әрбір емделушінің жағдайына бейімділік танытқан. Күнделікті тамақтану, дене шынықтыру жаттығулары, тіпті қанша мөлшердегі су ішу керектігі де айтылады. Сондай ақ бағдарлама салмақты азайту үшін ғана емес, оны арттыруға да көмектеседі. Алдын ала тапсырылған анализ қорытындылары бойынша адамның бойы мен салмағына сәйкес келетін фитнес бағдарламалар мен тамақтану ережелері ұсынылады. Меруерт Балкеева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Апта соңына келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Жаңалықтарымыздан соң 20:20-да қазақ тілі мәселесін арқау ететін Жазира Есепханқызының дабыл бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Мен сіздермен қоштасам, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.